амансыздар ағайындар. Ассалаумалейкум, құрметті көрермен. Енді менің осы уақыт болғанда бір айда бірде сізге соғып бір сұхбат алып кететін жаңағы жағдайым бар. Қол тигенде келіп, бүгін енді деген сол 6-шы бүгін қазан 2018 жыл. Кеше ғана елбасының жолдауы болды. Сол бүгін деген сенбі болғасын уақытымды бөліп сізге келіп бір сұхбат жүргізейік деп отырмын. Қалай жағдайыңыз, қалай аға? Құдайға шүкір. Мынау жаңа да айтып отырмын ғой, бұл қазіргі халықтың мына ізденісі, халықтың осы бір рухани осындай бір қуат алғысы келу қазір бірте-бірте көтеріліп келе жатыр. Ол мына сенен көрінеді да. Мына сен енді қазір қанша деген осы мына ақпараттың жүйесінде жүрсің ғой. Барлық осы ақпарат кім не айтып жатыр, қандай, мына соның бәрін түсіріп, түсірген кезде оны есіп тұрғаннан кейін оны өзіңнің неңнен, ақыл елеңнен өткізіп отырасың. Яғни сендер енді осы мына тілші, осы қауымдар алда отыру керек та, шамалы бір қадам халықтың түсінігінен. Сол енді қазір енді сендердің осы түсініктеріңе осындай баға берген сайын, артқан сайын халық та соған ілесіп отырады, соны ізденіп отырады. Сендердің айтқан бұл неге айтылды, бұл неге былай деп айтты деген, бұл енді қазір осындай мен былай байқап отырмын. Сенде бір ізденіс бар, алға бір жылжу бар. Демек ол неден туды? Ол неден туындап отыр? Яғни халықта сұраныс пайда болды деген сөз да. Мына рухани, мына білсек деген не деген. Бірақ ол енді біздің қазақтың өзінің осы дәрежесіне қарағанда бүгінгі таңда ұғынуға тиісті мына өмірді, тіршілікті, жаратылысты, біздің заманның мынау себептерін түсінгенде біз 5-6 жылға төмен келе жатырмыз. Ол 5-6 жыл қалды осы мына білімді ақын жазушыларымыз бар, ел білушілеріміз бар, мына дін ғалымдары бар, осылар біз 5-6 жылға кешігіп келе жатырмыз. Жақсы аға, кеше ғана елбасының жолдауы болды. Солардан елбасының жолдауынан кейін біздер деген жаңағы депутаттардан, жаңағы белгілі адамдардан сұхбат алдық. Көзқарастарын айтты. Әрине олар деген енді көбінесе деген сол биліктің жағында жүрген адамдар ғой. Көлегі көк, тамағы тоқ деген сияқты. Олар бәрін жақсы қылып айтты. Әрине жаман емес, айтып жатқандары бәрі жақсы. Расында да елбасы жақсы сөздер біраз айтты, ұсыныстар бар. Әрбір саланың өмірін жаңа тиіп кетті, айтып кетті. Бірақ аға, мен сіз сияқты адамдан жаңағы садақаға өмір күн көріп жүрген адамсыз сол. Иә. Ерекше адамсыз. Сол ретінде сіздің көзқарасыңыз жаңағы елбасының жолдауына не айтар едіңіз? Енді бұл жерде бұландай болады да, жаңағы осы садақа дегеннен туындайды да. Садақаға күн көретіндер бар, ол мынау мазхабшы, дінші отырған. Біз садақамыз Алланың жалақысынан күн көреміз. Оның айырмашылығы себебі неге? Бізге беріліп жатқан жұрттың қайыр садақаласына міндетті түрде Құдай өзі жауап береді да. Біз ешкімге қарыз болмаймыз. Анана садақа алушы деген бар. Олар қарыз болады, жұрттың мұқтажын, қана кір қоқыстарын алып, олар өздерінің сол мүмкіндігінше, ол мына жеген ас сияқты ғой, қорталама қорталмай ма деген сияқты. Ал біз керінше, бізде әрбір берілген сол садақаның өзі, Құдайдың өзі соны бізге жалақы қып беріп отырады. Яғни Құдай оған қуат бергеннен кейін, Құдай өзі есептесіп отырғаннан кейін, бізде енді жауапкершіліктен сәл нәрседен ескертетін болса, біз сондай нәрсені бірден доғара қоямыз. Яғни біз ерікті алушымыз да оны. Өзіміз еркіміз алғымыз келе ме, келмей ме деп. Ал енді нелер садақа алушылары, олар еріксіз. Мына мешітке беріп жатыр, алуға олар еріксіз де, келген халықтың берген садақасын олар міндетті түрде соны алады ол. Алмауға оларға болмайды деген сияқты. Ал мен де мысалы кейде мен тыйымсыз салынмада болады. Жоқ, саған мен садақаң қабылданбайды деген. Бұл пайғамбарлық бір не ғой, ол да жүйе. Енді қазір мына жобаға келетін болсақ, бұл енді қаншама енді сырттан да сынаушы көп, саяси партиялар көп, бүкіл енді бұны тек қана бір осы қазақтың өмірімен емес, жалпы әлемдік қоғамдық тұрғыда сөйтіп жоғарыдан қарай білу керек та. Мынандай жағдайда қарап отырсаң, жолдауын тыңдадыңыз ғой? Тыңдадым, енді толық бәрін аяғына дейін, бүге шүгесіне дейін деп бір талдап тыңдаған жоқпын, бірақ негізі басты айтқан барлық салаларға тоқталған несін қарап шықтым. Өйткені мен енді осы дүниеге онша мән бермейтін да, бірақ енді мән бермей қоғамда өмір сүргеннен кейін бұл енді елбасымыз мынау бір паровоз сияқты бір не қылып жатқан, ышқынып сүйреп қарап отырсаң, ана сөздеріне қарасаң бір үлкен бір жүктердің бәрін тиеп алады да, сосын ышқынып келеді ғой, тарта алмай.
құдай сондай сияқты ана дауысынан бір ашқынып сөйлеп жатыр да. Мен өзім бір пікірімді айтып кетейінші ғой, осы жерде. Иә, осы жерде. Маған бір әсер қалдырды да. Мен жаңағы елбасын жанайқайын естіген сияқты болдым да. Сол иә, сол мен айтқан. Ей, көкелер, мен сізге бәрін жасап отырмын. Бүкіл жағдай жасап отырмын. Сіздер неге бір ұсыныс жасап, өздеріңіз бір талпынып бір жұмыс жасамайсыңдар? Неге мен бәрін сіздер үшін жұмыс жасау керекпін? Сөйтіп қарағанда жаңағы біздің билік бір тығырықта жүрген сияқты бір әсер қалдырды да маған. Енді не нәрсені не болсын, әркім өзіне өзін өлшеп көру керек та. Мысалы, сен егерде сен өзіңнің басыңа сол сіңіріп, өзің мысалы мен мемлекет деген өзі үлкен бір семьямыз ғой. Біз бір айналып бір семьямыз, тұтаспыз, ешқандай бұнда не жоқ. Сол сияқты енді мен оның бәрін мынаны соны қорыту үшін мен өзімнің отбасымның жағдайынан қараймын да. Мысалы, мен отбасымда Құдайға шүкір енді ал бар, ақша да бар, бәрі де бар, әрқайсысы сансалады неғады да. Енді бірақ енді олар болашақты білмейді, болашақ өйткені балдарым жас. Енді сол ана әйелім сол мына балдардың мына келіннің қолынан тамақ ішкеннен кейін ойлау қабілеті сондай болады. Адамның ойлау қабілеті ішкен мына тамағына тәуелді. Ішкен тамағымызға біздің мына үш қышқылымыздың кеңдігінен біздің ойлау қабілетіміз пайда болады да. Енді қазір қара біздің қазақ халқында ішкен жеген тамағымыздың бәрі арам. Иә, шетелден келіп жатыр. Оны біз таңдамаймыз, біз қазіргі құралмен өлшейміз. Мынау деп айтты ғой, біз ет шығарамыз, бірақ шетелден ет аламыз. Иә, ет алу осының бәрі шетелдің тамағын деп атын. Мына қазір Астанада қарап отырсаң, мына Қызылордан күрішін алып келсе, соны бар, мына тышқандардың бәрі жабылып кеп тесетті дейді жаңағы. Үлге алмаймыз дейді. Сосын көп алмауға тырысамыз дейді да, бірақ оны дүкендерге қойса көп алмайды дейді ана ақмаржан күрішті. Ал енді мына Россиядан күріш алдырамыз дейді, ана баракат күрішін алдырамыз дейді да, ол пластмасс дейді. Соны талап алып кетеді дейді. Оған тышқан жол. Жұрт. Иә, жұрт тышқан жол. Тышқан жемейді дейді. Сосын дейді ана Қытайдың ана аш нелерін дейді да, соны былай шығарған басқа баламасын қойса халық алмайды дейді. Ана Қытайдың өзінен шыққан аш нелерін қойса жұрт талап алып кетеді. Неге? Бұл сонда біздің қазақ халқының қазір нәсілдік тұрғыда біздің мына нәпсіміз соң өзгергеніміз. Яғни оған не ықпал етіп жатыр? Біз қытайдық нәсілге жатып мына қара нәсілге ықпал етіп жатқаны біздің қазір мына ариятсыздығымыз, мына жалаңаштығымыз. Біз сасық істен, ішкенде ұялудан, неден, жиіркенуден қойдық та. Енді осындай жағдайға деген біз енді мына қуаттың теңдігі жоғалды. Алла тағаланың келіп жатқан мына ақ қуаттар бар ғой, әрбір күнімізге, әрбір тұрған күнімізге, туған айымызға мына аймен келеді. Ақ қуаттар жерге түсіп жатыр. Біз сол ақ қуаттарды біз жиып қойып жатырмыз да, арамды көбейтіп жатырмыз. Осыдан кейін жердің берекетпен бәрі берекет кетті. Егер де отбасында сенде ұрыс көріс көп болатын болса, отбасында жанжал көп болатын болса, ол неден туындайды? Ол біздің сыйламаудан, ариятсыздықтан туындайды да. Ұрыс көріс болатын болса, сен қанша не ғой, сен отбасында береке болмайды. Егер сен отбасыңды қазір келін егер басқаратын болса, сен отбасыңда ешқашан да береке болмайды, сен болашақпен өмір сүре алмайсың. Міне қарағым ғой, сүйемін мына әйел басқарған көш тозады дейді. Қазіргі біздің бүкіл қоғамды әйелдер басқарып отыр. Әйелдер басқарып жатқанда ол не айтқан жоқ, мысалы жүрмейді. Еркектің сөзі жүрмейді. Қанша біздің елбасымыз шырылдап қолса айтылып жатыр, ол неғылып жатыр, бірақ айналқанда ол әйелдердің ықпалында тұр. Ол неге гендерлік саясат деп әйелдеріне айтты да, яғни қазір әйелдер арам аспенен бүкіл халықты улап отыр. Бізде осыдан кейін қазір ғалымдарымыз жалған мінекей. Осындай арам жегеннен кейін осындай арұяттың әкімдердің бәрі тек қана нені ойлайды, қалтасын ойлайды. Бұлардың бәрі қалайда осы ақшаны көбейтіп өзінің мына ана орындығын ауыстыруды ойлайды бәрі. Яғни шайтан жетегінде жүрген. Бәрі шайтан жетегінде жүр. Сондықтан енді қазір жерде біз мынау ақшасыз өмір сүре алмайтын неге келдік та. Міне қанша адамдар келгенде айтты, ақшаң болмаса аштан өлесің дейді да. Міне осындай қорқыныш кіріп келе жатқанда, ашқан болмаса аштан өлесің дейді. Міне келген ақшасы қалай мүмкін дейді. Қандай не осында бір не айтасың, мен кредитім бар, мен нем бар, мен аны ұстай алмаймын дейді да. Айналайын, сен мына арасында сен өзіңе адамдығыңа уақыт бөл дейсің де, уақыт жоқ дейді мінекей. Қазір енді қарайын, біз баламызға тәрбие беруге де уақыт жоқ. Міне осындай өткен неге
біз тағдырымызды жоғалтып алдық та, соң уақытымызды уақытымыз жоғалтып алдық, тағдыр уақыт қой. Соны соңынан қуып келатырмыз, таң атады, күн батады, таң атса болды, арпалысып үлгере алмай қаламыз. Ертеңіне тұра салып, тағы да сонымен сол уақыттың артынан осындай келіп келді. Тығырықта бір жүр. Иә, тығырықта жүр. Ал енді қазір мен елбасының бір несіне неғыл, мына жемқорлықпен күресу керек. Бұл неге сендер осындай канал, осы заңды қатайтындар, барлық жерге камера қойыңдар, тырп еткізбеңдер деп отыр да? Енді көрдің ба? Бұл енді онан сайын адам кәдімгі неге келеді да, мына иненің үстінде жүргендей бір жағдай келеді. Өйткені сені енді анауды айтуға қорқасың. Енді сенің мына кез келген неге мысалы алдануға сен енді өйткені ол жемқорлық деген ол да план беріп қойды ғой енді. Көбірек сен жемқор тұтасаң сені, яғни кезінде мен енді милициялармен көп қатынасымда оларға план беріп қоятынмын. Мынанша ұрыс дейсің, ұрыстайсың. Өзің правоохранительный органда жасаған. Иә, мынанша қылмыс не қыласың дейді да, сосын олар не істейді бұлар? Ол сонан мына әдет пайда болды. Анау айдың аяғы жақындап келген кезде біреуге барады да, соны әдейі біреуге арақ ішкізеді, өздері ұйымдастырады. Өздерін біреудің қартынан наша салады. Ана қалайда түрмен толтыру керек, ана планды орындау керек. Өйтпесе ол болмайды мінекей. Неге тығырықта жүр? Міне осы неге тығырықта жүргеннің себебі айналып келгенде жаңа елбасымыз өзі айтып отыр, мына жемқорлық, мына осының бәрі неге сондай? Бұның бәрі бір ақ нәрседен тұр да, адамдағы ақыл ойлау қабілетімізді жоғалтты. Бізде ақыл жоқ. Ақыл жоқ тек біліммен ғана өмір сүреміз. Біз яғни ғылымсыз адам хайуан деген, біз қазір жануарлық деңгейге түстік мінекей. Бұл жануарлық деңгейден сен қандай заң шығара бер, дүниенің бәрі не қылып қой, бұл жануарлық деңгейден біз ешқашан да көтере алмаймыз. Бұдан енді қандай? Бұнда бір ақ нәрсе бар. Мысалы, енді бір кішкентай ғана амал. Қазір Құдай құтқарады дегенге түсі жұрт не қылмайды да, бұны жаңа түсінбейді. Енді қазір біз түркмендер сияқты бізге мына өзіміздің ата салт дәстүрімізге ұқсат беріп, сол мына ел басшыларының бәрін мына еркектер бас киіммен жүруді не қылса. Әйел тұра тұр. Түркмендерде тұра тұр. Енді мына бас киіммен жүруді не қылатын болсақ, әйелдеріміз мына таза тамақпен не қылатын болса, енді қараш, анау тұрған егіргенде еркек ана әкім ғой. Бас киіммен басын қорғайтын болса, ең бағана сол ғана ол түс көре бастайды. Түс көре бастаса жан тазара бастайды. Енді оған мысалы бір пара алатын болсақ, Құдай ескертеді, ана алма дейді. Анан алсаң сотталасың дейді. Я біреу аңдып жүретін болса, я болмаса бір не қылатын болса, мына жамандығын тый дейді. Өйткені онда тағдырдың жобасы тұр ғой. Алла тағала оған тағдыр берген ғой. Алла өзінің қойған есім бар. Иманы болса ол еткені алмайды ғой. Имансыздықтан алады. Жоқ, ол еткені ол Құдайдың бұйыртқан парызы ғой. Мысалы басты қорғау керек. Пайғамбарымыз айтқан бастағы мына ағзаларды қорғаңдар деген. Бас деген ұят деген. Елбасымыздың өзі мысалы бас киіммен жүретін болса, оған әртүрлі мына жоба, өйткені ол Құдайға ең жақын адам болып алар еді да. Соны сақтайтын болса елбасымызға, елбасымызға Құдайдың ақыл келер еді да. Мынаны былай істе, мынаны істе. Біз мысалы қазір сол кішкентай ғана әйелдеріміз етегін жауып, орамалменен мына еркектер бөрікті болу арқылы біз бір ақ жылдың ішінде әлемнің алдына көріне бастаймыз да. Осы ешқандай басқа қосымша ешқандай қаражат та керек жоқ. Басқан жоқ. Біз осы қазіргі болып тұрған, осы істеп тұрған заводтармен осы немен ақ біз бұдан екесе берекеттендіреміз. Берекет кіреді халыққа. Халық тазара бастайды. Енді айтып отыр қанша дейді, мынау мақтанып жатырмын мен кеше, осыны пәлен ана жүректің ана мың адамға жүрек ота жасады дейді да. Ал соған дейді қаншама енді қана шығын қаражат. Ал сол мың адамды біз бір қоншақты ордамен ақ сол мың адамға ешқандай ота алмай әр адамды өзін өзін киіммен емдеуге болады да. Оларны мен бір нейрохирургияға барып бір сюжет түсірдім. Сонда бүкіл совет үкіметінде болмаған бір оборудование әкелген екен жаңағы жүрекке ем салатын, соны көрсетіп жаңағы нетіп жатыр да. Сонда мен сұрақ қойдым жаңағы пәкка бір не бар ғой, хирург жүрекке салатын, ол айтады дүние жүзінде қазір жүрек ауруы бірінші орында тұр. Ол деген әлі прогрессировать етеді дейді. Енді қазақ та қазір онан сайын асып келеді. Енді қазір бізде неге тұр? Қазір біз мынау осы латын таңбасына үш тілмен не қылдық. Мына кеше мен ауылға бардым. Ауылға барсам енді оқығанға бір інім айтады да, міне балам мәңгүттеніп бар, немерем мәңгүттеніп бар. Неге десем, ана ағылшын тілін оқытып жатыр дейді. Мен солай немереме айттым дейді да, ана мына ненің доңғалағын неғыш ана жуа салшы деп айттым дейді. Ол не деп айтты дейді, ата не деп айтты дейді. Мынау көрсеттім дейді қолымен, мынау доңғалақ десем, жоқ ол колесо деп айтады дейді да. Қарашы дейді, енді дейді ана сөздерін дейді, ана атау сөздерін дейді мына маған, ана ағылшының несі пайда болды дейді.
Ана көрдің ба ана? Сурет. Я суретте пикча дейді, ана дейді, өзін өзі дейді, бала ғой дейді. Мен соны көріп жүрегім ауырды дейді, ана бұл не болып барады дейді да. Енді біз үн өзгеріп барады дейді, ананың ана ұғым өзгерді дейді, ойлау қабілеті. Біз ана енді қазақша атауды қойып, енді ана орыс тілі оның үстіне қан ағылшын тілі қосылып барады дейді, ағылшын атаулары дейді. Солай үйретіп барады дейді да. Ал мана былай деген анау дейді, ол оңай ойына тез оралады дейді да ана. Міне балалар ол неден пайда болды? Осыдан мына Құранда бұны былай деген, адам жаратқанда атау сөздерді үйретті деген. Адам жаратқанда. Адам жаратқан соны айтты дейді, енді періштелерге сендер осыны енді осының мағынасын ұғымын айт дегенде періштелер жоқ, біз сіздің үйреткеніңізден басқа сенің үйреткенің білмейміз деп айтты дейді. Адам дейді, адамның қасиеті ол соның бәрінің сырын айтып берді дейді да. Ана сөз неге деген? Оның қасиеті не деген соны айтып берді. Міне деді, менің деген сендердің білмейтіндеріңді білетіндігім осы адам арқылы деген да. Яғни сонда неге? Осы сөзден не пайда болады? Біздің балалар 13 жасқа дейін қазақша бүгін мынау үй ма, анау не ма, біз сол атау сөздер үйретуіміз керек. Ал сол сіңу керек. Әр нәрсені қазақша атап үйрену керек. Сонда онда ол іргетасы қаналады, тіл деген сонан пайда болады. Біз не істейміз соны? Анау тұрған сиырды десек, оған біз корова деп үйретеміз. Көрдің бе? Я болмаса ана ағылшынша деп үйретеміз. Ол емес, ол анау қазақша ойлану үшін ол ана сиыр деген нәрсе қалу керек. Ананың аты оның аты баран емес, оның аты қой деген оны ана әбден бекі керек те, оны қайта-қайта айтқызу керек. Біз қандай нәрсенің болсын, мына бүкіл техниканың тілін болсын, соның бәрін біз мүмкіндігінше қазақша 13 жасқа дейін сіңіруіміз керек. Сонан кейін тақырыптан кетіп қалдық. Сонан кейін менікі 10 тіл. Бұл неге тақырып осы мінекей? Ділдің азуынан, ділдің қуатсыздығынан, әйелдеріміз ділінің қатаюынан келіп те біздің еркектеріміз мәңгүттеніп жемқор болып жатыр. Жынғы ғой еркек деген, жемқор қымыскер болып жатыр. Еркектеріміз қазір мынау әкімдеріміздің бәрі жынды. Жынды деген сөз не ол? Ол деген мынау жынды деген жаңашыл болады. Қай жерде жаңалық көрсе, соны сол қалпында қайталап отырады да. Қазір әкімдеріміз сондай. Шетелден елбасымыз өзі айтып отыр. Шетелден көрінде соны қайталаңдар деді. Ал ол ақыл тұрғысында бағалап, осы мынау келгізген шетелдің киім киіп аламыз. Осы маған жараса ма? Осы мені неме қорғай ала ма? Біздің табиғатымыз бөлек, біздің өзіміз дәстүріміз қорған ғой. Біз өзіміздің ұлтымызға, салтымызға сай ойлану үшін біз солай киіне білуіміз керек та өлі. Бірінші. Міне өзіміздің енді киіміміз деген біздің өзіміздің міне елбасының айтып отқаны, біз киімді бәрін, біз шұлыққа дейін бәрін өзіміздің осы өзіміз жерден шыққан материалдан пайдаланып, өйткені ана киімнің де өзінің өрісі болады. Біз тамағымызды шетелден алмауымыз керек. Мінекей тамағымызды өз міне осы жағдайлар орындалған, біз тамағымыз, киіміміз, күнделік тұтынатын көп мынау енді жарайды, көп техникалардың біз оны қажет жоқ. Мынау телевизор шығарып жарысып, бізге машина шығарып, біз жапондықтан қоза алмаймыз, компьютерден нені қоза алмаймыз. Оның бәрінен енді біз жерде тек міне де жинайтын құрастырушы сиық болу керек та, арзан болушы. Ал қалған мынау біздің тұтынатын тауарларымыздың бәрі өзімізден шығу керек. Міне қымбат болсын, ол шетелден арзан алғанға. Міне елбасының осын 92 жылы ма мынандай сөзі бар, мен 90 жылында айтты. Мен осы Қазақстанда бір қой өсіргенден мен Австралиядан 100 қой алдырамын деген. Сол кезде әттең мына саясатымен қалтық құртатын болды. Міне өсіп біз жоғалып. Сонда енді тағы бір нәрсе. Қазір бізде мынандай жағдай. Біз арамнан тазы Абай атамыз айтқанда, сендер жылқы жемеңдер, қой жеңдер, жылқы жесеңдер әр төбеде бір қасқыраңып тұрады деген нәрсе. Қазір жетін тағам, қазіргі кезде мына орыстар көбінесе қой жемейді ғой. Қойдан қашады. Сөйтіп онда семіздіктерді көп те мына. Шошқа жейтін еді. Мына қазір қой жеген адамның аяғы таза болады. Мінекей. Қойдың етін көп жеудің бірақ мәселесі бар. Мына қазақ халқы кеше мына ағылдың кезінде жаппай зираттады. Амал жоқ, ет жеді. Мен өз басым 8 жыл сиырдың етін жей алмадым. Жылқының етін жей алмадым. Себебі неге? Аптасына 3 рет біз ана ортамызда қой сойып тұрады. Бір күні сен алып келесің, бір күні анау алып келеді, кезекке тұрады да. Біз сондай шырақ жағып қоямыз, кезекке тұрады. Ана мен құрбандық шалайын деп едім. Ал жарайды енді. Енді ол сол ана ысырап қой, енді оны тастай алмайсың ғой. Соны ана күні құдамыз бар, соны қайта-қайта шақырамын бас же деп. Ол ақырында қашатын болды. Сендер не болды мен бас жеуден шаршадым деп. Сөйтсек сонда Алла тағала бізге осы сынақ қылып, біздің отымыздың басымыз 8 жыл қойдың етін жеген деп, сонда көп нәрседен тазардық біз.
Оны мен байқыған енді. Жемей. Жегеннен. Енді оның байқы. Осында жүргенде Астанада енді бұл жер сиырдың өті көп. Енді қой сойылып жатқан жоқ, мұқтаждық жоқ оған. Сөйтіп біраз уақыт не қылды? Шынымен мен енді аяғымдағы бұрынғы нәрселер сарысу қайтадан пайда бола бастады. Тазара алмаймын. Бұл неге деп? Сөйтіп жүріп бір күні бір қойдың етін астында соғып сүйсініп жеп алып едім. Ана мен өзгерістіп бастадым өзім бойымдағы. Не қыла бастады да, дереу деғымды сиырдың етін бәрін алып тастадым да, қазір қойдың етін неғып қойдым да, әуелі қойдың етін деймін, мынаны тауысып алайық та, әдейі толтырып қойдым да, мынаны тауысып аламыз сонан кейін, сонда не қойдың етін жеген сайын адам тазарады. Міне, бұл қазақтың өзінің жерімізден шыққан шөптің бүкіл ана отырған қазір біз неге біз қазіргі жәндік дәрежеге түсіп кеткенбіз әйелдеріміз. Жәндік дәрежеге түскенде қазір біз анандай нелермен емделе алмаймыз, аурудың бәрі шөппен емделетіп жатыр да. Неге? Шөп жейміз қазір. Қазір шөп жеп емделіп жатыр. Шөп жегеннің орнына қойдың етін жесең, қой деген талым деген, ана сол шөптің барлық құнары, ана сенің онкологияға не өтінің қойдың етінде тұрады. Қазір сирақ тастай салады. Сол сирақты қайнатып, ана қынығын осының міне тағамдар жасса, ол ана адам тазалық болады. Міне, біздің бірінші осы тағам тану несі жоғалған. Ең тағам танудың қазіргі, мына айтып жатыр сендер дейді, негізі, мына тағы неден болады? Адамның ішкі тазалығынан қандай болсын өмірге көзқарас пайда болады да, ақ пен қараны бағалау, жамандық пен жақсыны ажырату сен ішкі дүниеңе. Ішіңде күнә тұрса, сен мына жұрттың күнәсін ғана не қыласың да, күнә арқылы көресің да, оның жақсылығын ешқашан байқай алмайсың. Енді ішіңде сен күнә тұратын болса, сен сол күнәменен жалғануға құштар боласың. Міне адамда құштарлық болады. Бұндай жағдайда біздің қазіргі шетелден келіп жатқан неше заттардың бәрін соның жамандығын ажырату қабілетімізге жойылады мінекей. Көрдің бе? Керінше бізде соған қызығушылық пайда болады. Анау да жақсы, мынау да жақсы деген. Оның зиянды әсерін біз неған? Осы не? Бұның бәрі ғылым деген осы. Бізде қазір неге? Тағы бұның не себебі? Біздің елбасымыз білмей отыр. Осы нәрсені елбасымыз өзінің дүниені Астананы саламын деп жүр, өз қолдан жіберіп алды. Ол қай уақытта? Біздің мына қазіргі отырған ғалымдарымыздың бәрі отырған мына латын тілінде осылардың көбісі енді бәрі емес, бірақ 70-80-90% кеше профессорлықты 10 мың доллармен сатып алды, кандидатты 5 мың доллармен сатып алды, бірін-бірінді ана ағайыншылықпен тартып алды, сөйтіп ғалым болып алды, бәрі кәдімгі тарихшы, бәрі осылардың бәрі жалған ғалымдар. Осыдан біздің тарихымыз да бұзылды. Осыдан біздің барлық саладағы бүкіл нені ғылым жоқ қазір. Жақсы. Тек қана білім ғана бар. Қорытынды сөз мен айтып кетейінші жолдау туралы. Біздің билік, мен түсінгенім сіздің сөзден шешімді шығарғым келіп отыр да. Біздің билік тығырықта жүрген жағдайы ол ішкі дүниесімен байланысты. Иә, ішкі дүниесімен. Әр едім ішкі дүниесімен. Енді бұдан енді Құдай берекетін алып қойды ма? Елбасымыз қанша шырылдағанмен, қанша дүние оған бұдан шыға алмайды. Ол 100% мінекей. Құдайдың уәдесі сол. Қияметтің қысына арта береді, ауру көбейе береді, ана ауруды емдесең екінші жағын ел бүгіледі. Міне осындай еді. Ел бүгілген сөз. Өз қоғамды өзін өзгертпесең. Иә, өзгертпесең ел бүгіледі ертең. Сосын ел жылап тұрып сұрайтын болады. Өйткені біреу жақынынан айырылады, біреу баласынан айырылады. Бұл қай қасірет көбейе береді, ара мен халық олана береді. Ақырында соған елбасының өзі ертең мәжбүр болады. Ата жүрсің. Әрине қарап отырсаң, қазір біреуінде бас киімі жоқ отырғандар деп. Қана қол шапалақтау болды. Иә, қол шапалақтау қазір қара біздің алдымызда бұны қазір мына отырған көп халық түсінбейді. Себебі неге? Ол үшін мына біз қазір күніне кем деген 5-6 адамға біз не қыламыз да, соның ішіне үңілеміз. Сол аурудың, соның қай қасіреттің қайдан пайда болғанын не қыламыз. Соның бәрі қарап отырсаң неден? Енді көбісі айтады, аға мен осындай жағдайға түстім, осындай қиындық болды. Бірақ нәрсені айтамыз да, бірақ нәрсе бар. Киімің дұрыс та. Мінекей, әуелі, киіміңді ұны сырттаған арамнан шектеу өзіңді, тамағың дұрыста, дәретпенен жүретін бол, деп осында қатадасын, қағидасын біліп, бір айдан кейін енді соны ұстайылған атам, шынымен жақсы оқып алдым дейді. Ол бөлініп отыр. Бөлініп отыр әнеге. Дұрыс болсын, солай болсын енді. Үмітіміз үмітсіз шайтан дейді. Болашақта елімізде жаңағы өркендейді, тығырықтан шығады ғой деген. Әрине шығарады, бірақ оны тек мына ақылдылар ғана алып шығады қазақта. Бізде ақыл болу үшін не істеу керек енді? Мына ол үшін жанды біз кеңшілікке шығаруымыз керек, жанымызды құтқаруымыз керек. Қазір қазақтың халқын, жанын, мына жете сана деген екі ақылды мысалы ел билеушілерінің, осы мына дінші қауымның саясатыменен бұның бәрін байлап тастады. Халықты алып та қазір үлкен мына бір
біз қапаста отырмыз да, түрмедеміз. Біз қарасаң, дүние бәрі бар, бірақ біз түрмеде отырған халықпыз. Жалпы қазақ халқының жағдайы қазір.